Сонымен біз бүгін екпін салған басты тақырыпқа ауыссақ. Осы жылдың басында президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан және жаңа экономикалық модельге көшуі қажет деп мәлімдеме жасаған еді. Тапсырманы ұқып алған үкімет бір жылда әрекет қылды, бүгін нәтижесін жариялады. Сандарға тоқталсақ, биыл елімізде өңдеу өнеркәсібінде жалпы құны 488 миллиард теңге болатын 126 жаңа жоба іске қосылды. 9000-ға жуық тұрақты жұмыс орны ашылды. Бұл дегеніміз қалалар, моноқалалар және ауыл тұрғындары жұмыспен қамтылды деген сөз. Ел экономикасы үшін ең негізгі және маңызды жобалар қандай деген сұрақтар туындаса, мына картаға назар салып көріңіз. Мәселен, тамыз айында Қарамтау қаласында дөңкен байыту комбинатының жиналған өндіріс қалдықтарын өңдейтін фабрикасы, Қарағанды облысында арнайы қоқыс шығаратын ауқымды жоба техникалық түрде іске қосылды. Бұдан бөлек Жетісу облысындағы керамикалық плитка өндірісінің қуаты жылына 1,2 миллион шаршы метрден 3,5 миллион шаршы метрге дейін жететін ұлғайтылды. Қостанай мен Алматыда да қуаты 2 жоба іске қосылды, ал Қызылордада тәулігіне 120 текше метр темір бетон бұйымдарын дайындайтын зауыт 150 адамды жұмыспен қамтыды.